إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير وأسلم على سيدنا وعلى خاتم المرسلين نبينا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون وقال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون Құрметті жамағатым, бірінші өзіңі қамда сізіні тәқуалыққа әндейін қамда шақырам. Рабыбыз Құрияни кәлемді сізе қатты болған әмметлерге, қолықларға, ұраза, фарыз етілген шекілі сізге да фарыз қалынды, бәлкі сіз тәқуалы болырсыз, шаят тәқуалығыз арта түшер деген мәңінедегі айатмен бізлерге ұраза фарыз болынды, қалынды. Рамазан айы тұрында пиғамбарымыздың көпіне хадистері бар, бірінші мүмкіндігі рәхмәт, аннан соң мәғфират күннәрі, ақырғы дистәсі ұлттан құтылу күннәрі. Хәдистерге қарағанша, Құрәнге қарағанша Рамазан, Аллахы Тәғаләнің рәхмәті мұл болған ай. Шыңа көре, бұл мұллықның қәдірін білсек еді, қамда өзіміздің уақытымызды әрім етмешін, көбірек ғибәдетке, дұғаға, зікірге бағышласақ еді. Шынки, мәне шекер қымбілен болған қытлықның құрып алдығыз, үлкен ештегілер кебітті бір-бірсін әдәтікті шекерге шыра тұрып, арзанырақ болсын деп алып қалдылар. Аллах әттәрінің рәхметі бұл шекерге қорағанда да қиметірек, қамды аларақ. Әмі ләкен, мәшетінің ішіп түбінде мен бірінші мәшетке кірем, бірінші софта мен болам деп, мен көбірі Құрән оқим деген, әті түртіні әлі бек көрінмей жәнеға, чүнки Құрән біздің күйіреклерімізге, қаліплерімізге көбімізнің әлі кіріп жетіп орнашмаған оны хикметлерін танымайбыз. Алла рахметі білен сұрайым, қар башабыз да жұл айының қадірін білсек едім. Рамазан айларының мезгілерін бұшқа оздырмасақ едім. Хәмді шайтаны өсвәсілерінің имен болып. Бұл айда көбірек біздің үйіреклеріміз зікірді болып, тілдеріміз біренді болса едім. أقول قولي هذا واستغفر الله الغفور لي ولسائر الجماعة المسلمين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فيا عباد الله اتقوا الله فقد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا اللهم صل اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا أنت المقدم وأنت المؤخر إنك على كل شيء قدير اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله